Апай. Қанат бұтым ашып бере қойшы. Күшті рахаттан отырмын. Мен қайда тұрғанын білсеңіздер ғой. Я сижу и визуализирую, да? Мечтаю. Рахаттан отырмын кәдімгідей таза ауада. Қалайсыздар? Бір қызым жазған мамамен отношения туралы, енді ертең кешірім вебинарда шешілетін шығар деп бұйырса бір жауабын табам шығар дейді да. Кешірім вебинарында мысалға бірінші біз ата-ананы айтамыз ғой. Ата-анаға деген реніш. Одан кейін бірге тұрып жатқан күйеуіміз, оның одан кейін келген жеріміз, ата енеміз, кейбіреулер балдарына да ренжіп жетеді. Соның ішінде ең жаңағы мысалға мынау өмірдің 100% болса, оның 90% мынадай несін жаңағы осы промежуток времени зависит от отношения к родителям. Біздің әке-шешемізге деген қарым-қатынасымызға байланысты. Біз анамызға деген өкпе реніш болса, біз анамыздың қандай да болса өзінің кемшіліктерімен қабылдамасақ, әдетіміз ғой кемшілік іздеп кететін. Олай қарасаң, бәріміз білеміз, ешқандай да ата-анаға ешқандай да не имеем права вообще, не то что да обижаться, вообще не имеем права, мы бәріміз білеміз. Бірақ іштегі нәрсе кетпей тұрды. Ол болма, неше жасқа келсек те, 30-35-40-қа келген қыздарға жазып атқан. Сонда кім анамызды, бір қызымыздың анасымен отношения өте наши просто жақсы болды екеу. Жаңағы бір қызым жазып атыр, анама бәрін айтып тастадым дейді. Бәрін айтып тастадым. Енді бір түрлі болып отырмын, жаман жасаған жоқпын ба деп. Айтып тастағанда қалай? Ол алады да біреуді жамандайды, біреуді айтады, ол қызының мысалға өзінің ғана санасы уланып қана қоймай, қызының да санасын улап, қызының да жаңағы өз өмірінің қолына алып, өз мақсатына қарай жүргісі келіп тұрған қызға ол кедергі жасап тұр анасы. Енді ол айтуын айтып алып, қыз енді бір түрлі болып отыр. Ол қалай дейді? Мен вообще сізбен сөйлескім келіп бара жатыр. Бір жақты қылу керек осын дейді да. Мен бір түрлі болып тұр, мен айтып тастадым деп. Бұдан кейін жақсы болады. Анасы әрине оны жек көреді. Жек көріп кетеді. Біраз, 2 ай, 3 ай, әрі кеткенде 7 ай жек көріп жүру мүмкін. Не үшін? Потому что жаңағы мусорды төгетін жаңағы неден ведродан айырылып қалды да. Сосын енді сен қызды шешесіне айтып тастағанмен де байланысын үзбейді ғой. Хабарласа береді, бұрынғыдай сөйлесе береді, бірақ оның ойында қызым неге осыны айтты деген тұрады. Енді ол ар-ожданы бар ғой, енді оның өзінің де жаңа несі бар. Ары бар да, ол сонда анасына айтады. Айтты енді жаңаның барлығын. Ендігі жерде ол оны қазбаламайды ғой, бірақ бәрібірде қарым-қатынасы жалғаса береді. Содан кейін ол мамасына жаңағыдай айтып, өзінің өмірін қолына алып, бір мақсатына көздеген қыз ғой. Уже мақсаттарын жазып болды да, ол байқады. Ол мақсаттарын, алдағы мақсаттарына ниет қойған кезде Алла Тағала оған білдіреді. Вот лишний разговор с мамой, 1,5 часа кого-то жаңағы хайт да, біреуді жамандау, ол сенің мақсатыңа кедергі дегенді білдіріп тұрады да. Уже тыңдақсы келіп тұрған жоқ, маманың басқа біреуді жамандағанын, біреу туралы айтқан, қалап тұрған жоқ. Нағыламыз Аллаға тапсырайық деп айтқанда қоймағаннан кейін айтыңқырап жіберген кішкені. Содан ол біліп тұр уже. Ләйләп не болады енді? Бұлай қарайды, бұрынғыдай араласа береді. Қызының өмірінде өзгерістер басталады. Қызының өмірінде жақсы өзгерістер басталғаннан кейін ойланады да, менің қызым дұрыс айтқан демек деген сияқты. Бәрібірде оның іші біліп тұрады. Сондықтан аналарыңызбен қарым-қатынаста кішкене байқаңыздар. Маманың көңілін қимай,
біреуді өсектеп маманың көңілін қимай, біреуді жамандап маманың көңілін қимай, біреудің тағдырын шешіп сырттай екі құдай болып сөйлесіп жүрмеңіздер, соны байқаңыздар кішкене. Ал енді аналарымыз сонда жаман, біз керемет аппақпыз ба деген ой келе ма? Біз керемет аппақпыз деп айта алмаймын, бірақ ниетіміз түзеу. Мамамыз жаман деп айта алмаймын, себебі оның да ниеті түзеу. Бірақ сіздер қазір көп нәрсе білесіздер, ал біздің аналарымыз ондай көп нәрсе білген жоқ. Олардың жүрген орталары басқа болды. Сондықтан кішкене бұл жағынан аздап ана мен қыздың арасындағы отношениеде кішкене сәл субординация сақтап, былай нені сақтап, дистанцияны сақтау керек. Байқаңыздар, мамаңыздың жаңағыдай мамамен сырласып, үйдің жағдайдың барлығын айтып, бостан босқа семьяңыздың шырқын бұзбаңыз. Сәлем Мадина, енді маған бір қыз жазған, мен оған жауап беруге уақыт тапқан жоқ. Тапсам да, мен шын айтсам, мына оразаның уақытында мен өзіммен жұмыс жасап жүрмін көбіне. Сол бір қызым жазып қойыпты, мені күйеуімнен мамам алып кетті, мен кейін қарай қайтқым келіп бара жатыр дейді, үйге қарай. Не үшін алып кетті, что случилось, да? Ну, обнаружили неден, күйеуінен болезнь, да? Жұқпалы ауру тапқан, сол үшін алып кеткен. Енді қараңыз, как мама узнала об этом? Как ты можешь рассказать маме такое? Почему ты не разбираешься сама? Бүгін бір қызым жазып жатыр да, дуа деген нәрсе бар, жоқ дегенге қалай қарайсыздар? Менде тағы бір әйелде түсінде көрген күйеуім туралы что дуасы бар сияқты қылып. Күйеуі басқа адаммен әуре болып жүр екен жұмыста. Енді ол қараңызшы, күйеудің басы қайда? Ол жауапкершілікті мойнына алу керек қой. Сен сонда күйеуіңді былай қой, күйеуді ақтау үшін, өзіңді ақтау үшін третий бір тауып алды, третий бір жаман адам тауып алып тұр да. Мынау жертва күйеуі, мынау спасатель, анау әйел тиран. Ана әйел бір дуа салған да. Мына күйеу дегенде здесь вообще ни при чем. Мына әйел вообще алтын. Қыздар, дуа деген жоқ бар деп ештеңе айтпаймын. Бірақ әйел мықты болу керек. Бәрін әйелге әкеліп тіре береді. Бәрін бірдеңе деген ол болмайды. Сондағы нәрсе әйел деген должен наслаждаться жизнью. Сондағы бары әйел өзін сүю керек, құрметтеу керек, өзін бағалау керек. Сондағы сол ғана. Представляете, қыздар? Енді мен сол қызыма жауап бердім. Біраз жауап бердім да айттым, следи за собой дедім. Следи за собой. Быстро стань красоткой. Мен өмір сүрген қыздар, быстро красотка болып кетіңдер. Ол әйел егерде, еркек әйелден қашып басқа жерден жылу іздесе, значит, мына әйелде что-то не то. Ол қыздар 90-60 ба, қандай фигура? Тағы бірдеңе, сен бір гипер-супер бірдеңе, шпагат мостикы тұратын болмаса жаңағыдай, бір гипер-супер бірдеңе деп айта алмаймын, Просто әйелдің жүрегі махаббатқа толы болғанда, өзіне деген, бірінші Аллаға дейін, сосын өзіне деген, одан кейін айналасына шоған шашып жүрсе, ол күйеуден ешкім кетпейді, ешқайда кетпейді, ешкімді іздемейді. Сондықтан қыздар, күйеуім дуаланған деген нәрсеге вообще нетпеңдерші. Өздерің әдемі болып кетіңдерші, өздерің вообще сұлу болып кетіңдер, вообще өздеріңді құрметтеңдер. Болды. Бұл анау дуа, тілгөз дегендер ол бар ғой, енді бар деп айтады ғой, бірақ ол бір ана жауапкершіліктен қашу сияқты да. Сөйтіп айтқан адамдардың текстінен білініп тұрады, дауысын естісең, вообще энергетика нөл болып өліп жатады, түріне қарасаң вообще ағызып жатады ғой. Шаршаймыз. Мен жаңадан бері жинап жүрмін ғой. Қолым көп кетті әбден. Сухой болғанда сухой, крем жақсамды нетпейді, енді бір печат кимейді жама дейтін бар.
кухняны жинап жатырмын, холодильниктің ішін жуып жатырмын, ыдысты жуып жатырмын, бір бітпейтін әйтеуір. Ана жерді сүрту керек, мына жерді жуу керек. Үй пылесос алған жоқ. Осы жағы ауыз ашқаннан пылесостарым таза ғой үй деп. Үйдің шаруасы бітпейді. Енді сол бітпейтін үйдің шаруасы бар, бала шаға бар, жұмыс бар. Соның бәрінде сол жотылып өзіміз бүйтіп жоқ қылып жіберсек, не болады сонда? Өзіміз жоқ қылып жіберсек не болады? Бетім қышып жүр менің. Мына оразаның бір уақыттарында очищение болады, тамақтан қақырық шығады. Бетім қышып жүр. Мына бет қышып нетуге мына жерден бір бөртік тұр. Мына жерден бір бөртік тұр. Фильтр қойып қойып отырмын, шашан қырып отқасын, ұйқым келіп отқасын. Сол печень тазарғанда, өт тазарғанда болады шығар деп ойлаймын. Сол қыздар. Мен бір жаңа қызық түс көрдім, түсімде жаңаға бір іс көрдім дегендей, бір қызық түс көрдім. Жаңа Қожа Ахмет Яссауи туралы оқыдым да, ұйықтап кеткенмін. Үңгірде бір ер адам жатыр екен деймін. Кейін жорғандап жаңа Қожа Ахмет Яссауи шығар деп тұрмын. Өте бір сұлу келіншек қасында отыр екен. Шықшы жоғары, шықшы, мына жағы әлемге шықшы, әдемі сұлу болғанда қылымсып отыр енді. Ана ер адамға шық деп жатыр, жоқ, ер адам шықпайды. Ер адам шықпай отыр. Неде үңгірде отыр. Ер адам соншама қасында отыр. Шықшы, неге жердің бетіне шықшы, қызық өмірге, әдемі жерге шықпай отыр. Содан жағы мен почему-то папамның шалбарын жуып жатыр екенмін деймін. И папамның шалбарын жуғанда сумен жуып кетіре алмай жатырмын. Сөйтсем ол бар ғой, енді кір емес. Анадай не араның соты бар ғой, сол бал ағып жатыр ғой кәдімгідей. Керемет енді вообще. Мағынасы керемет енді ол. Папамның шалбарынан сондай мед ара соты салып тастаған. Содан бір мезгілде папам сағынып жылап жатыр. Маған сұрақтар қойылып жатыр жан-жақтан. Мен ана басқа әлемде жүр екенмін деймін да. Басқа әлемде дейін өзіміздің әлеміміз. Маған сұрақ қойып жатыр. Енді сен артқа қарашы дейді. Артқа қарасам есік екі айқара ашылады екен, двойной есік ашылады екен де, ар жағында. Бір менің мектепте бірінші класста бірге оқыған кішкентай қыз тұр. Ол маған айтады, менің бойым өспей қалды ғой дейді. Менің бойым өспей қалды деген ол жаңағы өмірде ойлаған жетістікке жеткен жоқпын дегендегісі ғой өзінше. Сенің бойың өзің бірінші класстан бері кішкентай ғой деп отырмын. Сен келсең бәрі мәстерің несеуі алғансың, одеколон духи. Әстер ана жаққа баршы, қазір аянат келеді, мешать етеді, бара қойшы, жаным, пожалуйста. Хорошо. Сол артқа бұрылсам жаңағы бойым өспей қалды. Не сен бойың деген баяғыдан кішкентай ғой, сенің қолдарың қандай жіңішке, саусақтарың әдемет деп сөйтіп жатырмын да, қолына ұстағанда. Да, мен саусағым әдемі ма деп саусағына қарап жатыр. Потом бара қойшы, пожалуйста. Нет. Ана сонда өзін бойы кішкентай санап тұр, өзін жетістікке жетпеген болып санап тұр. Мен сен туралы тұраршы, мен есіме түсірейінші сонда. Мен тек бәрі сан екі сен қолын ұстағанда сен саусағың сондай жіңішке әдемі еді ғой десем, да деп қарап жатыр екен. Сосын маған дауысқа айтып жатырмын да, маған дауыс айтып жатыр. Мен айтам, енді не істеймін деймін да, балалық шағыма қарадым, енді не істеймін мен, как мне было плохо, или как балалық шақ кейін қарай қайта өмірге мен жылауым керек па деп сұрап жатырмын да. Жоқ, сен не істейсің деп мен сенен сұрап тұрмын дейді. Жоқ, мен жыламайым деді. Артыма қарап балалық шағымды сағынып жыламайым. Мен балалық шағымда қорлық көрдім деп мен ренжідім деп жыламайым дедім. Балалық шағыма ешқандай өкпем жоқ дедім. Ал енді онда тағы кейін қарай шегім. Қара, бүкіл өмірге қараш дейді. Бүкіл өмірді қарап тұрмын, бүкіл өмірдің қыздар 90%-ында бізде мазасыздық екен. 90%-ында мына жүректе деген жүрек бір арпалыс екен. Бір біздің жүрегімізде сондай арпалыс, рахат өмір сүріп, күліп, жағы дүнияға кетіп қалайын десең, жаның құлшылық қылғысы келеді. Толық құлшылыққа батып кетейін десең, мына жақ қалып бара жатыр. Бір сондай бір тепе-теңдікті іздеумен, алыспен жүреді екенбіз да. Кішкентай ғана бөлігінде өте көңілді жүреді екенбіз. Бірақ сәл тіптен артқа шегінсек, арт жақта деген өте үлкен жарық тұр екен деймін. Сол жаққа өтіп кеткеннен кейін жүрек тынышталады екен.
И сонда мен деген жүрегім қысылып кетті ғой, ана жерде бар ғой, өмірді көргенде жүрегім қысылып кетті. И мына жүрегімдегі қысылып тұрған мазасыздықтан қалай арылам деп жатырмын да. И сонда зікір деп жатыр да. Көрдіңіз ба? Мен жағы қарасам, Яссауидің кітабын оқып жатып ұйықтап қалдым. Сонда Яссауи бабамыздың мына при жизни кішкентайына жағы шариғатты білген, Құранды білген, ораза ұстаған, жағы бүкіл парызды орындаған, әулиелігі де болған, сондай мықты кісі ғой. Сол 63 жасында болды, мен 63 жастан мен мына өмірді көрмей, мен де Алланың жүзін көргім келеді, мен мына өмірден ешқандай қызық жоқ деп ненің Қылуетке түскен ғой, жаңа жерасты мешітіне. Соған түскен. Содан жағы бабамыз неше жыл өмір сүрген десе, бабамыз мына өмірде 63 жыл өмір сүрді ма, жер астында да сонша өмір сүрем деген екен. Сонда ол, қараңыздар қыздар, 63 дегенді екіге көбейтсек қанша болады? 120, 126 жыл, 125 жыл деген, енді былай несінде 126 жыл өмір сүрген, представляете? Ол сонда 63 жасын жердің бетінде, 63 жасын Қылуетте өз жаңа Қылует салдырып, және де Қылует мешіті дейді да, мына үңгір арқалай жүреді да, мына әулиелер бір-бірімен кезігетіндей жердің астында туннельдері болған дегендей бір не бар екен, мәлімет бар екен. Ол енді ол не проверен ба, проверен, не знаю енді оны. Бірақ сіздерге мен күшті бір нәрсе айтқым келіп отыр, айта берейінші. Мен осындайлар көп жасырып айтпаймын. Мен 2001 жыл мекен, 2 жыл мекен студент кезімде бір түс көрдім да, өңімде деп айтайын. Бір таудың жоғары қарай өрмелеп, төмпек болған, сонда көтеріліппін. И бір мезгілде қарасам, үлкен бір мешіт екен, жары деген андай кафель деймін, бирюзовый синий араласқан кафель сипап, құшақтап тұрмын жатыр. Қандай әдемі десем. И бір орта бойлы қара торы келген кісі келді де, мына жүздік шеге бар ғой, шегені қабырғадан суырып бұрап қалған кезде аппақ гүл болып ашылып соны маған берді. Содан осындай түс көрдім. Содан кейін случайно бір подружкаммен подружкамның ауылына баратын болдық. Папасы проводник болып істейді. Папасы бізге жаңа бір өзбектер жүретін Ташкент Москва пойызына нетті. Бардық да. Қайда бардық дейсің, Түркістанға келдік қой. Сосын барып едік, как раз дастарханда мол жайып қойған, енді плов пісірген, жаңағы қауын, қарбыз, жаңағыдай өрік, мейіз толып тұр, әдемі дастархан жасаған. Жақсылап шайымызды іштік, қауын қарбызымызды жеп, сосын мамасы айтады, сіздер бүгін жұма күні келіп тұрсыңдар, жүріңдер сендерді аталарыңа апарып келейін деді. Қожа Ахмет Яссауидің кесенесін мен бірінші рет өмірімде көруім барсам, түсімдегі кафелдер, мына менің түсімдегі кафелдер ғой, мынау менің түсімдегі кафель деп сипап жүрмін. Ана мамасына айтамын, тап мына бір жерден шеге сығырып берді бір аға, ашылғанда гүл десем, қуанып жатыр ана апа деген. Балам, сен аян көргенсің ғой, бабамыз саған сондай не берген ғой, қандай керемет қасиет берген ғой, саған қуанып жатыр. Мен оны тіптен түсінбеймін студент кезінде. Сол келе жатқанда пойызда түс көрдім. Пойызда бір қараңғылау жерде жүр екенбіз, бір қатты биікте емес, аласалау ненің бөлменің ішінде. И мына жерде тұр екен, көрсетейінші мына цветті көріпсіз да. Осындай цветпен кафель сияқты біткен өрнектелген, сәл ішке қарай кіреді, выступта ішке қарай баспалдақтың бір басқан сияқты. Сондай жерде дәрет алып отыр екен бір ата емес, аға болып көрінді маған. Дәрет алып отыр екен де, сүмірімізді маған, балам келе ғой дәрет ал деп құманын беріп, мен бүйтіп отырып дәрет алып жатыр екенмін. Ана какой-то осындай бір Қылует мешітіне кім барды, сол білет ал. Содан бір мезгілде бүйтеді, енді Қылуетке апарамыз сіздерге, жаңағы Яссауи бабамыздың жерасты мешітінде отырған сол жерге көрсетеміз деді. Содан барып едік, ремонтқа жабық тұр екен, ашылмай тұр екен. Сосын ана сөйлесті, мына балам аян алып келген екен, сол түсінде атасы бүйтіпті, мешітке бізді кіргізе қойшы, өткізе қойшы, мен мына екі балама көрсетейінші, мына балам аян көріпті деп сөйдеді. Сосын ана кісілер кіргізді, апалар кіргізіп жіберді, кірдік те. Бір мезгілде жақындағанда мен айтамын, қазір былай бұрылғанда мындай біткен не болады, соның деген біткен бирюзовый кафелі бар, сол бирюзовый кафельде ата деген дәрет алып отыр, сол жерде мен дәрет алдым, құман берді маған десем,
ана кісі жыларман болып мына жерде қазір барсақ, мен айтамын бекежан кафель қайда? Кафельдер жоқ, оказывается, түсіп қалған, ондай жоқ, сақталмаған. Кәдімгідей көргенде қыздар, не знаю, мен баламын ғой ол кезде. Мен қазіргі осы состояние, осы қазіргі жасымда мен сол аянды алып сол жерде болғанда, я бы там плакала, я бы там сәждеге маңдайым салып, я бы плакала бы. Қазір только қуаныш ізі қалды да, ондай менде не қалған жоқ. Сонда сол 2000-ші жылдары Алла тағаланың жаңағы әмірімен Ясауи бабамыздың жаңағы несімен аянымен сол мешіттің көріп жаңағы дәрет алатын жерінде болдым, иә. Мен соны Санжар Керімбай ағаның чатында айтқан кезде, сен Майрагүл, сен зікір айтқанда ұшатын шығарсың деді да. Жылайым, ағай, мен жылайым дедім. Мен тербелем, сосын жылайым дедім. Сосын бүгіннен бастап сен маған авторитетсің деп жазды да Санжар ағай. Сонда қыздар, бұл нәрсені неге айтып отырмын? Бұл нәрсені этого можно достичь каждый. То, что сондай мына Аллаға деген махаббат қой. Аллаға деген махаббат. А потом. Это Аша. Аш бар. Сондықтан қыздар, мына ораза айы өтіп жатыр. Ойланыңыздар. Мен мысалы ораза басталды ғой. Мен қандай дұға қылайын? Құдайдан не сұрайын? Мен қандай дұға етейін? Дұғалардың бәрін жазып алып дірілдеп қалшылдап сөйттім ғой. Осы маған айтты. Дұға теріп қалдырамай наслаждайся деп айтты маған. Шынымды айтсам, сондай. Мен айттым осы сөзді бір эфирде. Содан мен ешқандай дұғаны неткен жоқ. Мен ойша тек мен наслаждаться етем. Мен өзімнің жүрегім тыңдай бердім. Алдыңғы күні маған мен енді білесіздер ғой, ораза ауыз жаңа берік болғаннан кейін тіптен кіші дәретке де бармайсың ғой. Мен ойладым, мәсында адамдар почти періште кейіпке келеді екен ғой. Ас ішпейді, иә. Ас ішпейді, асқа мұқтаж емес, дәретте қыспайды да. Сонда сенің уақытың только құлшылыққа кетеді. Енді бізде кішкене чуть-чуть кайфты бұзғаны, балдар или онлайн оқыды, чуть-чуть кайфты бұзды. Я бы вообще балдела бы. Енді ол да бір Алланың ісі. Сонда бүгін жаңағы Ясауи бабамыздың кеше енді мен түнімен қадір түнінде былай жалғыз өзім наслаждаться етіп отыра алмадым, бірақ керемет адамдардың қасында болдық, ауызашарда болдық. Керемет жаңа телевизионщиктердің несінде болдық. Бір жағынан новоселье, бір жағынан ауызашар. Действительно, өзім бұрын жаңағы Қазақстан Ақтөбе каналында кішкене жұмыс жасадық қой. Былай да сыртынан да танимыз, жақын болғаннан кейін. Неше түрлі адамдар бар ғой. Осы өмірдегі атақ үшін, тағы бірдеңе үшін, эфир үшін жанын салған, және бірақ эфирде жүреді. Шын несімен, ниетімен ғана жүрген адамдар. Действительно, мен именно сол ер адамды айтатын едім. Азамат, адам ғой, мынау нағыз адам ғой дейтін. Чуть-чуть жалмауыз болғанда баяғыда Астана каналында, басқа Америкада, білмеймін, бір жақтан бір шығатын еді. Нағыз кәдімгі, чистый кәдімгі адам ғой деп қарап отырым кеше. Көп адамдар мансап қуып Астанаға, Алматыға телевизионщиктер кетті, иә. Вот ана жігіт өз орнында отырды. Қазір енді басқа неге ауысқан, басқа телеканал, Сопкорма ауысқан, бірақ үйді айтып отыр, үй салған ба, үй алған ба, вот міне әні деп отырмыз, келіншегім босанайын деп жатыр дейді. Айтқанда жүрегі кең да, вот нағыз без невроза, без мазасыздықпен жүрген адамда. Сол адамды көріп, кәдімгідей мен действительно тағы да бір адамдар болды. Керемет. Сол адамдардың өмірін көріп, мен өзім отырып, біразға дейін отырып әңгімелестік, өзім отырып құлшылық қылғанда мен көп сұрақтар қоямын ғой енді өзіме. Ана адамды көргенде мен көп сұрағыма жауап алдым. Маған көп қыздар айтады, сіздің айтып жүрген материалдарыңыз өте көп, это надо продавать, это надо, сіздің айтып жүргендеріңіз көп адам білу керек, мына жасап жатқан марафондарыңызда көп адам өту керек, таргет жасайық, реклама жасайық. Почему-то это ко мне вообще не тянет, қыздар, білмеймін неге екенін, мен вообще сол нәрсеге тартпайды. Или мына балдар кішкентай, мен балдарын отрывать етіп кірісе алмайтын болғаннан кейін мен түсінбеймін, бірақ мен ондай әлі скромничать етіп жүрген жоқпын, шынымды айтам. Бірақ қашам сол реклама бірдеңе дегеннен. Сол қыздар бір нәрсе тағы ойыма келді. Кеше
біз не жүргіздік, голосовой чат деген бар телеграмда, сонда марафонның қыздарымен сөйлестім. Сонда бір қызымыз намазға жығылғанда сразу хиджабсыз намаз емес, жаңағы деп хиджаб киіп алған. Енді қазір хиджабты тастап былай орамал, қазақша орамал таққым келіп жүр дейді. Бірақ жұрт не дейді деп уайымдап тұрым дейді. Ал күйеуің не дейді десем, күйеуім қош бір ана средневековье сияқтысың, бір не сияқтысың дейді да. Сонда бұл қыздар, мен орамалға қарсы болып отырған жоқпын. Мен айтайын дегенім, қазақ екенімізді ұмытпайықшы. Қазақ екенімізді ұмытпайықшы ешқандайда. Жаңа қызға айтып жатырмын, енді ел не дейді демей ақ қой, күйеуіңнің қалауы болса, өзіңнің жүрегің қалап тұрса, қазақша орамал тартшайшы деп. Мен деп салға, мен қазір өзімнің үйімде отырғаннан кейін, мен осылай жалаңбас жүре беремін. Мен далада да могу, да, бірақ мен автобуста вообще невозможно, автобуста орамалсыз жүру невозможно. Автобуста неше түрлі адамдардың негативі бар, тағы не бар, неше түрлі ойда жүрген адамдардың несі кіріп кетеді бізге. Әйел адамға ол кіріп кетеді. Орамал туралы бір жаңағы группада жаңағы тап кеше ғана дискуссия болды. Сосын мен кеше емес, алдың күні мен кешке қарай көрдім де мен жаздым. Былай деп жаздым: орамалды біз әйел адам өзіміз үшін тағамыз, автобуста тағамыз, тыныш мына жерге кіріп кетпес үшін. Туалетке кіргенде тағамыз, ол да шашта сіңіреді, иісі кіріп кетеді мына жерден. Содан кейін тағы не, бүгіндікке мені шашым бетіме нервіме тие берді, орамал тағып алдым да, жаңа үй жинағанда да. Сонда ойланып жүрмін, может пора да былай орамалды, мен вообще орамалды бұрын вообще тастамайтынмын. Вообще орамалды, қазір орамал, ұнайтын орамал таппай жүрмін өзіме. Сосын әйтпесе тастамас едім, бір күшті орамал таба алмай жүрмін. Сол айтайын дегенім, қыздар, орамалды тазалық үшін тағайықшы. Только тазалық үшін, өзіміздің тазалығымыз үшін тағайық. Невроз болып, анау хиджаб тағып алып, оны шеше алмай, мен анау мынау демеймін. Өте қарсы хиджабқа, біздің қазақтар өте қарсы хиджабқа. Көп айтады негізі, байқап жүрсеңіздер. Орамалды былай тағып алсақ, төбеміз жабық тұрса, сол ғой негізінде. Орамал тазалыққа керек, сондықтан жаңағыдай невроз болмайық, ешқандай да ана орамал тағып алып, оны білмеймін енді. Айта алмаймын мен, былай точно айта алмайдым, потому что боюсь обидеть, боюсь как-то біреуге мен ешкімді ренжіткім келмейді. Бірақ действительно загрязняет орамалсыз. Орамал қорған ғой бізге. Для нас это просто защита. Өзіміз үшін защита. Біз таза болып жүруіміз керек. Біз Алланың алдында таза болып баруымыз керек. Сондықтан ғана орамал керек болды. Басқа жаңа андай-мындай бір шаштан бірдеңе нетеді, содан күнәһар боласың. Тозақтан қорықпай-ақ қояйықшы, тазалықты ойлайықшы, жақсылықты ойлайықшы. Сол қыздар. Бір-екі сұрақтарыңыз болса, күшті қуырдақтың ба, бірдеңе шығып кетті мұрныма. Сол қыздар, бүгінгі туралы тағы айтып жіберейін. Бүгінгі мейрамымыз құтты болсын. Мен ұмытып кетіппін қыздар. Бүгінгі 9 май сезіліп жатыр ма, сезілмей жатыр ма? Құран бағыштап жіберсек, Назымка сәлем. Құран бағыштап жіберсек, жаңағы о дүниелік болған, біздің отанымызды қорғаған, қазақ болсын, орыс болсын, барлығына. Мен бұрын тек қана өзіміздің қазақ аталарымызды ойлайды екенмін. Біз анау клипті мен өткенде бір салдым ғой, сол клипті түсірген уақытта мен тек біздің біздің жаңағы қазақтың арулары, біздің қазақтың аруларын кедергі өте көп болды бізде, өте көп болды. Заказды бізге беріп алып, телевидение камера бермей қойды. Заказды бізге беріп алып, жаңағы жеке консультация керек. Давай ертеңге бір уақыт белгілейік, жазылайық. Или бүгін ауызашардан кейін можно. Бәше кедергі көп болды. Бізге компьютерді ешкім берген жоқ. Біз сол үшін компьютер сатып алдық. Азамат екеуміз солда бардық та
менің кредит оформить еткенім сол шығар. Айына 10 000 теңге шықты. 75 000 ба бірдеңеге компьютер сатып алу кезде көп ақша ғой, 2008 жылдары. Компьютер сатып алдық. Енді монтаж жасайтын не сұрасақ, программа сұрасақ, ешкім бермейді. Еле тауып алдық. Монтажер вообще біз нет, уақытым жоқ деп, Азамат заново монтаж үйренді. Бізге бөлме сұрадық, директор бізге бөлме берді. Біздің ол кезде мықты директор Жеңіс Абитбекович деген. Кстати, бүгін Жеңіс ағайдың туған күні. Сол кәдімгідей сол клипті деген кедергі өте көп болды. Қараған жоқпыз ештеңесіне. Заказ берген адам да қуып кетті. Ақерке, сәлем, қалайсың? Только жаңағы әнші ғана қуған жоқ. Әнші мен Азамат үшеуміз қалдық қой. Жаңағы проектінің несінде. Проект вообще телевидениенің несі. Телевидениенің заказы. Это как госзаказ. Но нас оставили без камеры, без компьютера, без оцифровки, без ничего. Оцифровка деген бірінші неге кассетіге түсіресің де, ол кезде флешка жоқ қой. Кассетіге түсіресің де, оны дискіге түсіруің керек. Дискіден компьютерге салып, компьютерден монтаж жасауымыз керек. Мәс саған түсірдік, енді оны оцифровать етексек, оцифровка жасайтын бос емес. Нет, просто после 10-го можете, ол 10-ден 9-й өтіп кетеді ғой. Клипмейкеріміз ғой, сондаймыз ғой біз. Күйеуіміз сондай ғой негізінде. Сол өзіміз просто бізге берген себебі біз деген өте қатты қудаландық негізінде. Сол уақытта біз кино түсірдік. Біз кино түсіргеннен кейін, 1 жылдан кейін бізге сондай заказ беріпті ғой, телевидение. Шығарса осы екеуі шығарады деп. Өзіміз ойнадық, өзіміз Азаматтың бір мұғалімінің үйін таптық. Әнші бір телевидение бір студиясын беріп еді, онымен әнші зеленый көйлек киіп берген, ана зеленый фонға. Ол жарамай қалды. До съемкіге біз филармонияны таптық, бәрін реттедік, только камера жоқ. Енді камераны не істейміз? Камераны телевидение бермейді, бос емес. Мен бір режиссерға шықтым, режиссерға звондадым. Ақшасына мен бірінші әншіге звондадым, әншіге осындай примерно осындай ақша, ол кезде көп ақша, ол ақша айтпай ақ қойын қанша екенін, осындай ақша таба аласың ба дедім. Я табам деді. Сосын мен режиссерға шықтым, осындай ақша бар, сол ақшаға бізге жақсы түсіретін оператор керек. Осындай съемка істейтін. Ол алдыда, хорошо, мен қазір мықты бір адам бар, ақшасын берсе қатырады, қазір хабар беремін деп. Аллаға сыйындым да, аты мұңлы. Енді сол өмірде бар, біздің мына Дасторда, Атырау жақта көп екен, действительно сол бұрым туралы балада директ фильмде біз десеңіздер, сол директ фильмде біздің клиптің сюжеттерін көп пайдаланған. Соны мына Асқар Ақтілеуов екен, жоқ, кім еді? Атын ұмытып қалдым. Сол хабар агенттігінде жүріп, осында оны түсіріп кетті. Действительно тірі болды ол кісі. Қазір енді ол кісілер тірі ме тірі емес білмеймін. Действительно соғысқа аттанған арулар біздің Дастордан, Мақаттан барып интервью алған. Сонда сөйттік те, енді Аллаға сыйындым да, күтем, хабарын берем, примерно осындай уақытта жаттым да ұйықтап кетіппін. Ол кезде андай проводный телефон ғой, телефонның қасымда ұйықтап кеткенмін. Анау өзімнің төркінімдемін ғой, ұйықтап кеткенмін. Ұйықтап жатсам түс көрініп, түсімде 2 әже келіп тұр маған. Біреуінің шашы артқа түйілген, біреуінің шашы былай бұйра бүйтіп жатады ғой, сондай бұйра қысқа. Маған айтты: "Доченька, ты свечку поставила?" деді. "Нет" дедім. "Идем деді. Артынан еріп бәдім, екеуі бірмезде. Мен тоқтап қалдым. "Тебе же нельзя, ты там постой" деді. Мен табалдырықта тұрып қалдым. 2 әже барды да, 2 свечаны нетті де, Құдайға сыйынды. Сосын мен де жерде әумин деп тұр. Телефон шырылдады, оянып кеттім. Камера все табылды, жаңағы кімді Бауыржанды жіберем. Жаңағы осындай уақыт, мен уақытын айтып қойдым. Все, камера, Азамат, камера табылды. Қуанып, ол кезде сотка бар ма, жоқ па, не помню. Бар соткам, Азаматқа звондадым, анда серебристый соткам бар. Азамат, осындай камера табылды, давай есінде өтушке тие берсін. Мына кісі қайтты, ол кісі есінде өтушке нет, уже филармонияны алайық. Бәрін дайындап, сняли. Сізді көрсем, мамаңыз елестей береді, күнде пөңізді қайталап көремін. Мен сол ойлаймын, осы прямой эфирлерім тұрып, кейбіреулері некачественно естеймін, алып тастасам бекен деп ойлап жүрмін ғой бүгін. Көп ойланып жүрмін, қыздар, мен көп нәрсе ойланып жүрмін, мен бұзылып жүрмін деймін бе. Сондан
отчет қоянды, оразаң уақытын отчет қоямыз біреуімізге. Сөйтіп клип шықты, ол клип кәдімгідей бізде көрсетті, хит болды, неше жыл қатарынан хит, кәдімгі 9 май болса сол клипті көрсетеді. Хабар агенттігі 24 KZ, еларна бәрі біздің клипті көрсетті. Ол клип қатырды бір жылы бір жаңағы әншінің күйеуі нетеді, клиптің жақсы качественный несін, видеосын жіберіңдер, флешке салып беріңдерші. Жаңағы клип бәйге KZ деген сайтқа саламыз, жаңағы жарысамыз дейді. Клип бәйге деген неге салды. Неге мамаңызды көре беремін? Мама бата берді өткенде, сосын шығар. Мама бата берді ғой. Клипті көргеннен кейін атаңның аруағы қолдап жүрсін деп. Арасында мамаға айтасыз. Жоқ, мен қазір мамаға вообще айтпаймын. Мен маманы баяғыдай теуіп бітшін шығарып тастадым деймін ба? Мен қасыма жоламайды енді. Шучу, конечно. Мен мамаға жай айттым, қатты айттым, жылап та айттым. Мама, сен текті тұқымның қызысың ғой. Индийский сериал қарап, соларға энергияны кетірмешеш. Мама, сен сондайсың ғой, бірде ұрсам, бірде ренжим. Мама, құбылаға бетіңді бұрда, әр балаңы тілек тілешеш. Кімге не керек екен білесің ғой, бәрі орындалады ғой. Шүкір, қазір вообще мама как фея. Біздің мама фея болып кетті қазір. Лишний әңгіме айтпайды, супер болып кетті. Мама жаңағына мамасына ұрсып ренжіп жүрген қызға айтып жатқаным ғой. Бастан өтті, нормально саспа, бәрі орнына келеді, осыдан кейін жақсы болады деп. Потому что мы әлі қыздар, әлі алда. Біз бірінші маманы түсіреміз иығымыздан, сосын күйеуіміз түсіреміз иығымыздан, сосын өзіміздің боқтығымыз түсіреміз иығымыздан, сосын өмірді көз ашыла береміз, көзіміз ашыла береді. Өте бір қараңғы, өте бір андай бір-біріне жабысып жатқан бақашаян сияқты өмір сүріп жатырмыз. Негізінде дым, қыздар ренжімеңдер. Мен жаңа бүгінгі көрген түсімде жүрегім қысылып кетті, мына өмірден до такой степени жүрегім қысылып кетті, мындай деп кетті. Атақ, абырой, атақ үшін, осы өмірдегі атақ үшін, осы өмірдегі ақша үшін қаншама адамдардың жүректері деген қысылып жатыр да, қысылып жатыр. Құдай-ай, бірдеңе миллион подписчикке жетсем, рекламадан айына бірдеңе миллион тапсам, анадан қалмай Lexus мінсем, Дубайға барсам, Құдай-ай, Египетке барсам деп қиналып жатыр ғой. Кешегі жігіт, телевизиончик, ведущий, мықты кісі, счастливый сидит. Міне әке болайын деп отыр. Міне әке болайын деп отыр. Міне нетіп отыр. Қарап отыр. Ол ел сияқты Астана, басқала Астана деген бірдеңе Астананы да қуған жоқ. Өзінің жерінде, өзінің ата бабасының жерінде, өзінің, мен жаңа бір жерде отырып алмаңдар демеймін, асқақ армандаңдар, Алла тағала нетеді ғой. Қарап отырмын, бірақ ойлаймын, сол өзім ойладым да, мынау еркек қой деймін да, адам ғой, мықты ғой. Тек жарқырап мына неде, хабар агенттігінде, еларнада ведущий болып отыратын жігіт қой. Біздің ақтөбеліктердің бәрін қатты ценится, о жақта ақтөбеліктерді мықты алды ғой сол жаққа жұмысқа. Бірақ ол өзінің биігінде екен ғой. Кеше өзінің биігінде отыр. Ол отыр, мен тұз сөйлегенде айттым. Қуанып кетті да, ол рахаттанып кетті. Действительно, кеше керемет адамдардың несінде болдым. Дастархандас болдық, керемет жаңағыдай. Режиссер, ведущий, сондай телевизиончиктер мықтылардың қасында. Алмаңызшы, оларды қарап жүрміз ғой, жүріп қойып. Хорошо, мен өзім мындай ойлағаным ғой, некачественный емес па деп, өзімді өзім көп соттаймын. Көп өзімді мазалаймын деймін ба. Сол. Мен осы ораза айында кітапты жазсайым деп ойладым, бірақ менің қолым бармады. Керек самотерапия бір рет тыңдағанда келмеген ой, келесіде басқа ситуация жауап болып, инсайт болып өшірмеңіз керек. Бір жаманы мен шифровать етем, мен жасырман, көп адам түсінбейді. Вот бұрыннан кетқан қыздар, сендер түсініп жатырсыңдар барлығына. Көп адамдар түсінбейді қыздар. Мен оны білем, бірақ мен шифровать етіп айта берем. Мен түсінген адам түсініп алады. Себебі айтуға болмайтын нелер бар да, ол түсінген адам түсінеді. Сол жағы кітапты жазып тастайым дедім да, бірақ мен сол кітап керек па дедім. Керек деген жауап келді.
сол кітапты қандай тілде жазайын, қарапайым тілде жазайын ба, әлде академиялық терминдер қосайын ба деді. Қарапайым тілде. Ертегі сияқты қылып айтайын ба, правильно қылып жазайын ба дедім. Ертегі емес, бірақ свободный болсын деді. Өз өмірімді қосайын ба дегенде қосу керек деді. Содан бері мен түсімді айтып отырмын. Мен бұрын ондайларды айтпайтынмын, жасырын мен түсімді айтпайтынмын. Мен аяндарымды айтпайтынмын. Мен жаңағыдай шизофреник деп ойлап қалмасын деп жүрек қалаған тілде, шүкір. Сол мен қазір ештеңеден қорықпаймын, мен айта берем. Да, қыздар, қыздар, мен аян аламын. Мен аянмен жүремін. Я почти как целитель. Вот сондаймын. Я признаю. Мен сондаймын, мен өмір бойы сондаймын. Мен алақанына қызу бар. Мен алақаныммен қыттай балдар сипаймын. Мен 13 жасымнан бастап аян аламын. Я признаюсь. Кішкентай мындай жіңішке жылан бастап иығымды түртті. Ол жылан үлкен айдақарға айналып. Сол мен аянмен жүремін. Мен адамдармен консультация алғанда мен көріпкелмен деп айтпаймын, бірақ мен өте сезем. Көпшілік айтады, сұрақ қояйын деген сұрақты жауап беріп жібересіз дейді. Мен даже сөйлесіп тұрған адамның фигурасын көріп тұрам. Мен сөйлесіп тұрған адамның ауруын сезем. Мен сөйлесіп тұрған адамның ар жағының бүкіл ситуациясын біліп тұрам. Мен сондаймын. Ол қасиет десе қасиет шығар, бірақ мен бұны сіздердің барлығыңыз жете алатынына мен қайтсам бат. Сіздерге сондай ситуация, осындай жағдайға бәріңіз жететініне мен сіздер сендірдім. Ақерке бар, Кенжегүл бар, Саяжан бар, Тоты бар, Салтанат тапты кейін жоғалтып алып, Мөлдір бар, Қуанышгүл даже қосылды қыздар. Қыздар, былығып болотада жүрген қыздардың өзі, қазір өз өмірін өзі жүрегімен біліп отырады. Бүгін айым жазып жатыр. Өмір жүрегің тыңда деп айтасыз, мен соны бүгін түсіндім. Менің жүрегімде жауап келді дейді. Қыздар, да, я такая. Мен кішкентайымда менің інілерім барады, ана бөлмеге бір жерін ұрып келеді, қаттылап ұрып келеді. Сосын маған келеді, мен алақаныммен қай жерін ұрған тауып аламын. Примерно айт деймін, денеңнің жоғары жағыма, қолың ба, аяғың ба. Сосын бүйтіп алақаным мына холод келеді. Мен орамал туралы ана группада жазған уақытта маған сразу жекеге шықты. Сіз орамал туралы дәл айтыпсыз, мен автобусқа кіргенде құсып, мең-зең болып өле жаздайым дейді. Қасиетіңіз бар ма дедім. Я деді. Бат алдың ба деп ол менен сұрады. Я алдым мен батаны. Сіз алдыңыз ба дегенде мен түсімде алдым дейді. Мен де түсімде алдым. Енді мен не істеймін дейді. Сіз не істеймін дейді. Маған менімен сөйлесіңізші дейді. Хорошо, я вам помогу дедім. Мен сізге түсіндірем дедім. Мен сізге Алланың сондай беріп қойған нәрсесін қалай незаметно, да, мен сіздер мені сондай екен біліп қалған адамдар жекеге шықты. 7 қыз шықты. 7 қыз шығып маған айтты, сіз сондайсыз деді. Я сондаймын. Потому что мен де сондаймын дейді. Я сен сондайсың. Вот сондай адамдар хабарласты маған. Я признаю, что я такая. Вот мен сондаймын. Сол қызға айттым, давай сөйлесем. Мен қазір көптің бірі жаңағы қаптап кеткен психологтар сияқты мен жұмыс жасап жатырмын. Потому что мен Алладан тіледім. Алла тағалам, маған елге қызмет еткізіп қойсаң, көрсетпеші менің дедім. Менің сондайымды ешкімге көрсетпей, афишировать етпей, спокойно жұмыс істейінші дедім да. Сондай сұрадым мен Алладан. Вот, иншаллах дейма, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір мені осылай ортаға салып жіберді. Мен признаю, потому что мне сказали, чтобы я призналась. Алдыңғы күні Қуанышгүлмен сөйлестік. Қуанышгүл айтты, сіз деді, мені емдедіңіз ғой деді, сөйледі. Мен сөйтіп точно айта аламын дейді. Потому что Қуанышгүлді білесіздер қыздар, білетін қыздар біледі, қандай состояниемен түскенін, ол кім, қандай болып кеткен, бұрын кім болған, қандай өмір көрген білесіздер.
Поэтому, қыздар, я признаю, что я такая. И я заявляю, что вы тоже такие же. Ешкімге ертең алла бұйырса мен алладан күнде тілейтінім, чтобы девчонки прочитали эту книгу и сығалап әркімнің парақшасынан сүмеңдеп бүйтіп біліміз деп отырмай, ана кітапты оққаннан кейін бәрі менің ішімде екен ғой деп өзінің өмірін өзі жасайтын адамға айналсын деп мен тілеп жатырмын. Писать буду, да. Мен Санжар ағайдың бүкіл кітабын нетіп алдым. Ол кісілер шифровать етеді екен. Я буду, конечно, шифровать. Буду айтам, кейбір айтатын жерін, айтпайтын жерін буду шифровать. Ертең сияқты қылып айтып беремін. Поэтому, қыздар, өмір тамаша. Өмірде мына атақ үшін, байлық үшін бай адамға жалбақтамаңдар. Атақ үшін, байлық үшін арларыңды сатпаңдар. Атақ үшін, байлық үшін ешкімге кіріптар болмаңдар. Атақ пен байлық керек па? Тікелей Алла тағалаға. Тікелей Алладан сұраңдар. Алла, бай болғың келіп бұратыр ма? Все, бүгіннен бастап бай болам деді, Алладан байлық сұра. Алла, байлық бер. Айына миллиард теңге сұра, даже. Миллиард теңге сұра. Миллиард теңгеден 10 есе артық байлық сұра. Иманның байлығын сұра. Алладан атақ сұра, атақ. Сұрадым мен атақты Алладан. Мен бала кезімден арманым телевидениеден көріну. Почему-то мен телевидениеден депутат болып адамға көмектескім келді. Депутаттықпен адамға көмектесе алмайды екен деп мен студент кезімде түсіндім. Ойладым, актриса болып халыққа көмектесем дедім. О, Қуанышгүл, сәлем, қалайсың? Сөйтіп ойладым, актриса болып халыққа қызмет ете алмайды екенмін. Да, мен Құм құрсауындағы әйел деген спектакльде ойнадым. Это мощный спектакль. Ол мен декретке шыққанда, одан кейін мен мақтанғанмен емес, кеудесін соғып жүрген актрисалар оны алған жоқ, ойнаған жоқ, қорықты ойнауға. Ондай қылып ойнай алмаймыз деді. Қорықты. Ал енді міне Алла тағала міне. Халыққа көмектесесің бе? Мә деді де маған Инстаграмнан бір шығарды. Я буду работать. Мен бесплатно айта берем. Платный сабақ өткізем бірақ. Платный сабақ өткізем. Потому что адамды бұрау керек. Адамға көмектесу керек. Өткізем платно. Қуанышгүлдің аты күшті, заты да күшті. Ол өзінің күшті екенін білген жоқ. Қуанышгүл сенді өзінің... Мен жақын светті жағып жіберші. Қуанышгүл біздің махаббатымызға махаббатымыз шынайы екеніне жүгіріс, мен жақын светін жағып жіберші. Сенді, жанашыр адамдар бар екеніне сенді. Содан кейін Аллаға сенді, одан кейін адамға сенді. Аллаға толық сенді. Кішкентай кезінде көп қиындық көріп қалған. Одан кейін ол өзінің қолынан келетінін білді. Шүкір, қазір үй бар, бала шағасы бар. Бисмиллах. Қуанышгүл, мен саған бірдеңе айтайын. Қуанышгүл, мен алдында екеуміз сөйлескен нені мен жазып алдым. Я тебе дам послушать. Телеграмда сен қарсы болмасаң, сол записті мен видеомен неге салам. Екеуміздің диалогымызды. Майрагүл ханым күшті. Сол қыздар, ал енді бүгінгі мейрам құтты болсын, дұға тілеңіздер. Бүгінгі құрандарыңызды Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне, тек қана қазақ емес, қазақ, өзбек, татар, орыс, шешен, барлығы бүкіл одниеге кеткен ардагерлер үшін дұға тілеңіздер. Көріп отырсыз, мен жаңа түсімді айтып бердім, какой-то клип үшін екі әже келіп, доченька, ты свечку поставила деп, мен орыс халқын ұмытып кеттің, славян халқын ұмытып кеттің, Майрагүл, тек қана қазақ емес, славяндар да отан үшін соғысты деп маған Алла тағала білдірді. Сондықтан жүректеріңіз ашық болсын, жүрекке жаңағыдай мазасыздық кіріп кетпесін, атақ, абырой, жаңағы байлық, бірдеңе деп кіріп кетпесін. Өздеріңіздің мына жердегі рухтарыңызға адал болыңыздар, Құдайға адал болыңыздар, барлығы жақсы болады. Барлығы жақсы болады. Сол қыздар. Ал сұрақ болса,
Вот я чистосердечное признание, я признала, что я такая, да, я такая. бір жылы студент кезімде бармайын ба ауылға, Құлсарыға. Сосын келінім болғанда, туған келін емес, Қуанышгүлдің жүрегі деген махаббаттан толып жатыр жаны. Мы тоже тебя любим, Қуанышгүл. Содан барсақ, Құлсарыға күшті бір андай көзге қарап тұрып айтатын көріпкел келген. Барайықшы деді. Қойшы дедім. Қаяқтаған айтпашы. Құдай берді, Құдай өзі туғызады, саспашы десем. Қоймайды. Мен сен түсіндім дедім. Сен просто босануға невроз болып қорқып ұялып нетіп тұрсың, андай мазасыздан тұрып жүр. Егер соған барғаннан кейін успокойтсаң, жүр кеттік барайық дедім. И просто ол деген менің ағамның паспорты жоғалып кеткен, точно. Жаңағы несі, атақ абырой қолдың кірі, иә. Алла үшін қызмет қылсаң, Алла тағала атақты береді. Мысалға, мен айтайын, актриса Майрагүл деген баламен отырып қалды, қарайып кетті, спектакль ойнай алмай жатыр, бала туып ауырып қалды, отырып қалды, қарайып қалды деп мен сөйтіп айтып жатты ғой. Жоқ дедім, мен балдарыма нетіп жатырмын, балдарымды өсіріп жатырмын, ер азаматтың абыройын көтеріп жатырмын, мен өзімнің орнымдамын деп мен сасқан жоқпын. И не істеді? Аллах тағала сіздермен жұмыс істеткізіп қойды. Мені сөйтіп атақсыз қалып қойды деп жүрген қыздарымның сіздердей сүйікті оқырманы жоқ қыздар. Мен мақтанып отқан жоқпын. Мен өзімнің ниетімнің ақтығынан осылай болғанын айтып отырмын. Поэтому атақ үшін жыртылмаңдар ешқандай. Күшті бәсе, Майра апамен сізбен жеке консультация алғаннан бері таң қалып шүкір етіп келем, қалайша тып-тыныш болып қалды жүрегім деп. Как будто жүрегімдегі апауыр тасты жұлып алғандай болдым. Алланың құдіреті, я просто направляю. Бәріне дұға тілесем, Африкадағы адамдарда елестеп тұрады. Вот! Жүрегің полный ашып, Африкаға жетіп жатыр, сенің махаббатың радиусы кеңіп кеткен, көрдің бе? Қыздар, вообще бәрің бай боласыңдар. Мы третий год-то уже, ровно 2 жылдан кейін бәрің миллионер боласыңдар. Мен сонда сабағымның уақытын несін үлкейтемін, будем жаңағы Түркістанда жаңағы күшті бір біздің аруақты аталарымыздың басына бағышты, Құран бағыштап, сондай күшті жерлерде сабақ өткізетін боламыз. Балдар өссін. Марагүл ханым, сұрағым жоқ, алқысым бар дейді. Міне, дірілдеп тұр дейсің, мен алып тастайыншы, онда мен шашып отқасын алып тастайын, мен неден ғой? Просто так сөйлессең де жүрегің үшін алып сөз болмаса да. Вампирит етеді мені қыздар. Қыздар вампирит етеді. Мен оның бетіндегі нені алып тастайын, қалай алып тастайын? Қыздар, мен фильтрді қалай алып тастайын? Фильтр алып тастау жоқ па? Фильтр ғой дірілдетіп тұрған. Фильтрді қалай алып тастайды? Мен ана шашып отқасын етпей білдім. Фильтр алып тастауды білмей отырмын, қалай алып тастайды фильтрді? Таппай қалдым ал фильтр алып тастауды. Кеше, например, біз текті қызда сөйлестік, сонда екі қызда жазды. Күшті болып қалдық деп, жеп-жеңіл болып қалдық деп. Ол Алланың берген қасиеті деп ойлаймын мен. Көп адамдардың жүрегін тынышталдырып сөйлеп сөйтем. Но вампирит ететіндерді ұнатпай қаламын, сразу ұрысып тастаймын. Дірілдеген қойған жоқ па, мен мынаны қалай алып тастайтынын білмеймін, қыздар. Білмей отырмын қалай алып тастайтынын. Дірілдеп, беті дірілдесе, бет дірілдеп тұр ма, деп дірілдеп тұр ма? Ол деген неден болады? Фильтрден болады. Мен фильтрді қалай алатынын білмей отырмын. Білмеймін, фильтр. Жоқ, көрінбей тұр, обычный жерде бет тұратын еді, ол бет жоқ. Сабақ ертең бастаймыз. Сабақ ертең вебинар басталады, кешірім деген. Сосын кешірім несінде, телеграм группасында не болады? Голосовой чатта сөйлесеміз. Вот кімде сұрақ болады, сол сұрақтарын қалған сол голосовой чатта болады. Мен мощный боламыз енді. Шаршамайым шығар енді. Обратный энергия керек деймін. Қымбатқа қойып қойса, қатсам екен адамдар. Ақша деген энергия деп айтады ғой, бірақ все равно не ғой. Сол ана бойда сақтамауды үйрену керек. Мен көп адамнан шаршамайым, бірақ кейде иногда бывает шаршап қаламын. Ресурс не болса. Күшті бірдеңе айтайын деп едім, ұмытып қалдым.
Жаңағыны айтып жаттым да. Сосын жаңағы неге бардық? Қарсыға қатыса бер. Қатыса бер, ештеңе етпейді. Бересің ғой артынан. Содан жаңағы көріпкелге бардық. Көріпкелге келінім барып еді, маған айтады, бергел дейді. Жоқ, бармаймын, мен сізге келген жоқпын дедім. Бергел деп саған. Жоқ, мен бармаймын дедім. Сосын маған айтады, мына келінді ұшықта, командирден адреспен алды, ұшықта. Залоныма заказар, күшті, вообще супер, молодец. Конечно, болады. Қымбат ет, супер, молодец. Қымбат ет дейсің ба? Кішкене нетіп алайын мен. Жабдықталып алайын, сосын жасаймын. Сильно хочу помочь, конечно. Просто мынадай нетеді да. Берса, вот бай қыздар сөйтеді. Қуаныш күліп айтып кетті қыздар. Аллаға шүкір. Даже былай, сол бардық, сосын бергел дейді. Сосын бүйдедім, жаңағы. Жоқ, мен сізге келген жоқпын, мен келінімді алып келдім. Жоқ, келінімді шықтап жібер, адреспенмен деп сөйдеді. Ештеңе етпейді, жақсы босанады деді. Содан кейін алдым да. Сен 7 мың төлеп жібершеші. Мен айтамын қыздарға, арзан қылып қойып қоям. Если жаңағы жүректерін деген деп алғысы асып баратса лақтырып жіберіңдер. Қарсы емеспін. Еңбегімді өтеп нетіп жіберсеңіздер. Жаңағы бонустарға қарсы емеспін деймін ба. Содан жаңағы аға не дейді дейсіңдер ғой. Айтқым келмейді. Бірдеңелер айтты, сөйткен мамаға айттым. Мама айтады, сен сондайсың, сөйтсең сөйт, жоқ деді мама, ешкімге жақындамаймын, ешкімге бармаймын, ешкімге де нетпеймін, бір Алланың бұйырғаны болады. Сол кісінің айтқаны мені іздеп келесің сен бәрібір деп. Атын айтты, елін айтты, басқа елде тұрады еще. Сондықтан қорықпаңдар, саспаңдар, маған жаңа арқасы бар дейін ма, сондай қыздар хабарласады. Қалай нетерін білмей жүрмін, меңзең болып жүрмін. Сізге 10 мың беріп қатысамын дейді. Бай бол жаным. Онда мен вообще қатты жұмыс істеп кетемін ғой. Ойнап айтамын, ақшаға сатылмаймыз ғой. Жасай беремін, айта беремін. Мысалы, бүгінгі айтып жатқан әңгімеміздің барлығында біраз не. Мен бүгінгі осы эфирде не айтқым келді? Заявить о себе. Прямо мен ондай болған жоқпын. Заявить о себе. Кім екендеріңді біліп алыңдар да, сол басындар алға. Алла жаратқан жансыңдар. Мысалы, Қуаныш күлді, жылап еңгелеп жүрді, жертва болып. Осыдан 2 жыл бұрын. Қазір қандай? Аллаға шүкір, міне кәсібін бастайын жатыр. Она заявляет о себе, да, я могу. Алла жар болсын, все басам алға. Салон ашып жатыр, көрдің ба? Заявляйте о себе. Да, я такая. Все. Түсіндер ғой? Қазақтың мықты рухты қыздарсыңдар барлығын. Алланың махаббатына тоймаңдар. Сонда байлық өз келеді. Ақша да, басқа да. Енді көп жақсылықтар болып жатыр, мен айта алмаймын оны пока. Возможно, 1 жылдан кейін бір нәрселер айту мүмкін. Сондықтан қыздар, бәрі Аллаға. Және Аллаға сыйыну дегенде неврозға ұрынудан сақ болыңдар. Невротик болып, мен қазір салауат айтпасам, Алла тағала маған бітпей қалады. Мен қазір бітпей қалсам сөйтпей қалады. Мен қазір дәретімді дұрыс алдым ба? Жуынды ма, жуған жоқпын ба? Қайттан жуынып, тағы не? Намаз оқыған сайын қорқып, ондай емес, наслаждайсыз. Алла бақытты, жаңағы, Алланың алдында бақытты болсақ қана Аллаға сүйкімді боламыз. Өздеріңізді бақытты сезініңіздер. И так мазасыз, мына өмір мазасыз, алсамыз біз. Ішімізде ар-ожданымыз, Алла тағала салып қойған жанымыз лас нәрсеге жиіркенеді, ұйықтатпайды, деп атады. Біз білмейміз, біз көзбен көрген нәрсені алғымыз келеді, атақты болғымыз келеді, бай болғымыз келеді, әркімнің бірдеңесіне қызығып, нетіп кеткіміз келеді. Оны ойлап кеттім соған десең, мына жақ тағы удай ашайды. А вот ондай нәрсе болмайды қай уақытта, абсолютная любовь. Алланы шексіз сүйесің, адамды шексіз сүйгенде байлықта барлығы өзімен өзі келе береді. Заявите о себе, болды, жылап еңіреп болдым, жертва болып болдым, тиран болып болдым, спасатель болып болдым, болды. Енді мен Алланың алдына сүйкімді болам дедіңізде, халыққа қызмет етіп, өзіңізді әпедемі қылып ұстап, өзіңізді жаңағы махаббат мейірімге толтырып, бала шағаңызды сүйіп, бағалап, құрметтеп, мысалға қандай келін керек, сондай әйел болыңыз. Балаңыздың көз алдында, балаңызды құрметтеңіз. Қандай
жаңағы күйеу бала керек, папасын баптаңдар қыздың. Иә? Тек Аллаға өзіңе сен, дұрыс. Алла мейірімді, әрине білмейсіз деген күнәларымызды кешіреді. Бәрін кешіреді. Бәрін қыздар, себя прощайте, өздерін кешіріңдерші. Баяғыда бір жаңағы бірдеңе жасап қойдым, баяғыда бірдеңе істеп қойдым деп нетпеңдер. Өздеріңді кешіріңдерші, болды. Өздеріңді кешіріңдерші. Өздерің жемеңдерші. Алла тағаланың жаңағыдай шексіз махаббат мейіріміне, әлемді ұстап тұрған шексіз мейіріміне жаңағы шектеу қоймаңдаршы қыздар. Сол қыздар енді қазір жарты сағаттан кейін ауыз ашамыз ба? Күн өліп батпаған ба? Тамағымды дайындайын, дұға қылайын, кішкене қағазға жазайын бірдеңе. Вот сол сондай керемет өмір тамаша, бәрі жақсы болады. Жаңағы Алла берген қасиеттеріңді мойындаңдар. Заявляйте. Шебер болса шебер болып жүріңдер. Тігінші болсаңдар тігінші болыңдар. Әнші болсаңдар әнші болыңдар. Мықты болыңдар. Қазақтың мықты қыздары алға басыңдар. Бір Алла, міне қыздар. Пока дегенде қараңдаршы, Алла деген жазу ғой. Алла деген жазу. Алла жар болсын қыздар. Сіңілім, аманмысың, жеңіс мерекесі құтты болсын. Әумин. Менің бұл апам Айгүл деген, Есентемір. Менің апам. Вообще супер апа. Мақтауға, білмеймін, көзімше мақтай берейін ба, вообще. Спокойно, бірнеше гектар жерді егіп тастап жүре береді сондай адам. Нағыз прямо өзін өлтіріп тастаған адам ғой. Мына мен түндегі аянымда сөйтіп тұр ғой. Мен шындығында келгенде осы өмірге өліп қалдым. Мен бүгінгі түсімде өліп қалдым. Мына өмір маған қызыл жасыл нәрсе емес, жүректі қысады екен да. Ар жағында аппақ нәрсе бар екен да. Енді білмеймін, оған түсіндіре алмаймын мен сезімді. Вот біз сонда сол мына өмірді былай алыстан көрсек, жаңағы балалық шақты қарап, балалық шақтың есігін ашып алып, еңіреп жылап, балалық кезімде бүйтті сөйтті, бала кезімде жаңағы не деп, бала кезімде мені ұрды соқты деп жылап, есіктен телміріп тұрмайық, итерек ары қарай дегенде мына бүкіл өмірді көреді екенбіз де. Сонда дым емес болып кетеді екен да. Өлу дым емес, өле салуға болады да. Өлімге қалай дайындаламыз? Жақсылық жасаймыз. Ертеңгі күні кеткенде біздің артымыздан жақсы сөз қалсын, артымыздан дұға қылатын керемет ұрпақ қалсын. Солай дайындалуымыз керек. Жаңағы барар жерің қараңғы, шамшырағыңды жаңағы не дейді, дайында дейді ғой. Шамшырағымыз мына жеріміз жанымызда болу керек. Сіздің кіміңіз? Қызғанып кеттім ғой. Сен сестренкісің ғой, родная. Қыздар біздер жаңа айтады ғой, мұсылманның бәрі бір-біріне бауыр, кім бір-бірімен осылай араласады, сол рухтар әлемінде бірге болған деп айтады ғой. Сол қыздар, барлығымыз Алла жаратқан сондай жандарымыз. Барлығымыз қазақтың рухты қыздарымыз. Барлығымыз, тек бар ғой қыздар, қопарып жинап тастаңдар, тап-тұйнақтай қалды. Үйді жуа беріңдер, үйді жинаған сайын, үй деген мына қолың бар ғой, бүйтіп мына қолыңның бүйтіп каждый несіне біткен бір шуақ шығып жатқан сияқты да, үйді тазалағанда үйге байлық келеді. Үй тазалай беріңдер, беттеріңе массаж жасай беріңдер, тағы не, шаштарын тарай беріңдер, бастарын жуа беріңдер, балдарыңды жуындыра беріңдер, тағы не, ер азаматтарыңызға сүйсініп қарай беріңіздер, үйдегі киімдерді, кірлерді жуа беріңіздер. Тап-таза болыңыздар. Кіші жүздің келіңіз болам, жаным. Кім болсаң да аман бол. Бір-бірімізге қонақпыз ғой. Бір нәрсе айтып кетейін. Последний сөз. Мен күйеуім айтады да, вообще-то біз дейді да, біз мына жерге зиян жасаймыз дейді. Жер бетінде біздің жүрген жеріміз лаң дейді да, мына жерді бүлдіріп жүрміз біз дейді. Біз кетсек, жер сразу адам кеткен жерден табиғат күшті болып қалады дейді да. Біз мына планеталық емеспіз дейді. Действительно, біз мына планеталық емеспіз. Біз бұл планетаның қонағымыз. Сондықтан қонаққа келгенде қандай боламыз? Қонақта әдемі боламыз, қонаққа таза киім киіп барамыз, қонақта әдемі сөз сөйлейміз, қонақта көркем болып отырамыз. Поэтому мына өмірге қонақ болып келгеннен көркем болып келейік те, көркем болып кетейік, яқтар. Вот сол. Мы инопланетяне. Біз мына планеталық емеспіз. Біз ана жақтан келгенбіз. Ертең сол жаққа кейін қарай, Алла жаққа кейін қарай қайтқанда, сонда мына планетада қалдырған ізіміздіге қарап сүйсінейік. Сол қыздар, иә? Пока. Бір-екі сұрақ болса қойып жіберіңіздер. Мен
дайындайын. Ауыз жаңағы суымды дайындап қояйын. Ауыз ашатын су дайындап қою керек екен. Сол ауыз ашатын суға жаңағы алла тағала мына миғраж түнінде пайғамбарымыз алланың жаңағы сәлемі жаусын, алла тағала пайғамбарымыздың бүкіл ұрпақтарына, сахабаларына махаббат мейірімін төксін. Сол кісі миғраж түнінде барғанда керемет жаңағы суды іштеген ғой, тәтті суды, жұмақтың. Менің бұл суды менің үмбеттерім іше ме дегенде, жоқ, ішпейді деген. Сонда ол айтыпты, жоқ, жер бетінде олардың жұмақтың суын ішкенін қалаймын депті. Онда ораза ұстасын, оразада ауыз ашарда ішетін суға періштелер қанатын батырып, жұмақтың суындай тәтті етеді дегеннен кейін барып пайғамбарымыз суды ішкен екен. Сондықтан жұмақтың суын дайындап қоясыздар, суды құясыздар, оны періштеміз қанатын батырып, оны тәп-тәтті қылып қоясыз, тәп-тәтті жұмақтың суын ішесіздер. Сол қыздар. Қой, мен нетейін, что-то балдар мазасыз болып кетті. Аянат қайда бұтам? Далаға шығып кеткен жоқ па? Не бір киімдер киіп. Аянат қайда бұтам? Ой, заным мыйды екен ғой. Постантай. Понты, заным ау, жақсы келіп жүр ме бірдеңе? Құлыным. Саным, парсонтай. Өз жұртым қайын жұрт дегенді осы қабылдап жатырмын. Сізден поэдан бұрын қабылдай алмайтын келген жерім, өз жерім. Келін деген сөз, келінге деген кір деген сөз. Вот қыздар, шеті біз келеміз де қайын жұртты соттай бастаймыз. Олай қылмаңдар. Қайын жұрттың қай жері ұнамайды, сол жерді сіздер дұрыстай аласыздар. Армандаңыздар, қандай болады кәдімгі берекелі, мерекелі, бай, енең деген аузынан жаңағыдай Алла деп шығады. Атаң вообще шариғатты күшті біледі. Ішіп атса да, шегіп атса да, сөйтіп Аллаға сыйынып жүрсеңіз сондай болып кетеді. Ол болады, солай орындалады. Қайын жұрт күшті болып кетеді. Ол қайын құлпытаста да тұрады осындайдың келіні деп. Поэтому мына жер біздің балдарымыздың жұрты болғаннан кейін, мысалға біздің әжеміз қазір санаторийға кетті, Сарыағашқа. Балдар әжесін сағынып жылайды да. Я этим горжусь. Прямо мен қуанып жатырмын да балдар әжесін сағынып жылап жатқанына. Егер балдар әжесін сағынып жыласа, значит, я ее люблю деген сөз ғой. Енені сыйлаған деген, ол үшін деген көкіректен былай аттап кету керек қой. Понимаете? Ол неге біз енені жек көреміз? Менің мамама қарағанда хуже, маған қарағанда хуже деп ойлаймыз. Вот сен бізді біреуді хуже десек, Аллах тағала сол хуже жағдайға бізді жеткізеді де, Алла кешір, я стала хуже, мен ондай болам деп ойлаған жоқпын. Я хотела, чтобы она стала лучше. Если ты хочешь, чтобы она стала лучше, хуже деп ойлама. Ол лучше болады деп ойлай бер, болды. Сол бір Алла, бәрін бір Алла реттейді. Сол бір практика бүгін жасауым керек еді, чтобы сендерге сол нәрсені айту үшін бүгін жасауым керек, ұмытып жүрмін жасауды. Кешірім жасағанда осындай бір практика деп айтады ғой, сол практиканы істеп көрмеппін. Мен былай ойша жасаймын, жүрекпен жасаймын, соны жасап көру керек болады. Сол үшін мың алғыс сізге. Аллаға шүкір, люблю вас. Аллаға шүкір. Қайын жұртқа деген махаббатың менің сөзімнен кейін ашылып кетсе, онда Аллах тағаланың алдында сен де мен де сүйкімді болдық. Аллаға шүкір. Мен қуаныштымын. Үлкен сауап осында екеуміз де кенеліп тұрғанымызға, Алланың алдында сүйкімді болып жатқанымызға қуаныштымын. Күшті болады енді, бәрі күшті болады. Халыққа ашылады, енді халыққа ашылады сенде. Сен халықты любишь, но чуть-чуть судишь. Енді сен халыққа ашылады махаббатың. Өзіңе махаббатың, төркініңе, әке-шешеңе махаббат, өз жұртыңа махаббат, нағашыларды мы и так любим. Содан кейін халыққа махаббат ашылады. Жұртты люблю болып болғаннан кейін, халқы люблю болғанда, халықты сүйгеннен кейін Алла халыққа қызмет еткізіп қояды, и оның артынан байлық береді, көп байлық береді. Рухани байлық оның үстінде больше береді. Керемет адамдардың арасында жүресіздер, керемет адамдармен сөйлесетін боласыздар, өзіңіз қалаған әдемі ортада жүретін боласыздар. Алла тағала барлық жақсылықты бере береді. Алланың ризалығынан бөлене бер, Майруш. Әумин, бірге болсын. Болып қалдым. Жаным, жолым, бошаттай. Понты, алтын, жүрегім. Сол қыздар. Күнім ау, маңдайым бояп. Ключ.
Удан. Удан. Ич. Сол қыздар, мен енді ашымыз суын дайындайын. Оразамыз қабыл болсын. Қадір түні бітіп қалды демеңіздер. Бүгін түнде отырыңыздар, ертең түнде де отырыңыздар. Қадір түні бітіп қалды деп ойламаңыздар. Кішкентай ғана қалды. Прямо қыздар, мен шынымды айтайыншы, бірақ признаюсь честно, мен Алладан андай бірдеңелер біле алмай жүрмін. Білмеймін деймін бе. Бәрін түсініп көзіміз ашылып жатыр, иә. Көкірек көз ашылып, көкірек ойын. Вот, сол керегі, вот сол. Одан кейін ешкім керек болмай қалады саған. Бір Аллаға неткеннен кейін ештеңе керек болмай қалады. Көлік лен нетіп қала береді, бүйтіп. Қыртыс сияқты болып тұра береді. Бір нәрседен мен Алладан тілегенде, андай материальный нәрсені сұрай алмай жүрмін. Вообще. Вот, хоть убей, сұрай алмай жүрмін ғой. Шынымды айтамын. Бір-екі нәрсе сұраймын, конечно. И то бауырларыма сұрап жүрмін. Білмеймін енді, бүгін сұрап көремін. Вообще сұрай алмай жүрмін. Да, вообще не могу, бармайды. Аузым, деп тілім бармайды ғой. Бірдеңе сұрауға. Бүгін сұрайыншы осы. Ту деші. Өткен күн бауына дейін сұра деді ғой, бүгін сұрайын. Все. Сіздерге айттым. Сіздерді сұраңыздар. Бәрін сұраңыздар. Не керек, бәрін Құдайдан сұраңыздар. Сол қыздар. Пока, всем пока. Ораза қабыл болсын. Сіздер жаңағыдай үйік жақтар уже ауыз ашқан шығарса, біз енді ашамыз. Ораза қабыл болсын. Осы үйде бір деп тұр. 1 сағат 11 минут 11 секунд болып өтіп кетті. Сол қыздар. Всегда бірінші болайық. Алла тағала не айтқысы келді? Всегда бірінші болыңдар. 0 без единицадан 0 болса 0 боламыз, иә. Бір болайық, артымызда нөліміз көп болсын. Миллион, триллион, триллиард есе иманды болайық, сондай бай болайық, бақытты болайық қыздар. Бізді Алла тағала сол үшін жаралған.